Баршаңызға қайырлы күн достар, каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге үй жағдайында өте оңай дайындалатын печеньенің рецептімен бөлісетін боламын. Бұл печеньемізге жұмыртқа, сұйық май, қант және ұн қажет болады. Алдымен құрғақ таза ыдысымызға жұмыртқаны салып, жақсылап араластырамыз. Одан соң қантымызды салып, қант ерігенше толық араластыратын боламыз. Енді сұйық майымызды қосып, жақсылап араластыратын боламыз. Басында сұйық майымыз бен жұмыртқамыздың араласуы сәл қиындау болады. Біркелкі масса болғанша араластырып болған соң, ұнымыздың үстіне 1 шай қасық ұн қопсытқышын салып, жақсылап араластырып, қамырымызды илейтін боламыз. Қамырымыз осындай жұмсақ болып иленіп шығады. Енді печеньеміз жасайтын боламыз. Мен осылай дөңгелек формаға келтіріп алдым. Барлық қамырды жасап болған соң, қасықтың көмегімен осындай әдемілесеңіздер болады. Мінекей печеньеміз өте әдемі болып шықты. Осылай бәрін жасап шығатын боламыз. Енді формамызға орналастырып болған соң, печеньелеріміздің үстіне қант сеуіп шықсаңыздар болады. Алдын ала қызып тұрған пеште 20 минутта пісіріп аламыз. Мінекей өте аз уақыт ішінде печеньелеріміз дайын болды. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Көріп тұрғаныңыздай печеньеміз өте әдемі, үгітілмелі болып шығады. Рецепт ұнаса, каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Назарларыңызға рахмет.